Жазушы кинодраматург Таласбек Әсемқұловтың 5 томдық кітаптары жарық көрді. Оған осыдан 2 жыл бұрын өмірден өткен автордың әдеби шығармалары енді. Жалпы Таласбек Әсемқұловтың кино саласына деген қызығушылығы ерекше болатын. Көзі тірісінде бір Жансал Құнанбай секілді фильмдерге сценарий жазып, газет журналдарда талай мақаласын жариялады. Ал автобиографиялық талтүс романы қазіргі заманның бірегей туындысына баланды. Айта кетейік, көп томдық мемлекеттік тапсырыспен шығарылды. Онда оқырман повестерді, киноромандарды, мақалалар мен өзге де жанрда жазылған туындыларды оқи алады. Ал алдағы уақытта автордың тағы бір жинағы жарық көреді. Кез келген жазушы ондай нәрсені армандайды ғой. Таласбектің мінезі туралы, қандай адам болған туралы бір нәрседен білуге болады. Ол 59 жыл өмір сүрді. Сол 59 жылда көрген өзінің шыққан жалғыз кітап ол Сорос Қазақстан қорына шыққан талтүс романы еді. Бұл жерде дені сол соңғы 10 жылда жазылған дүниелер ғой. Қолдау көрсеткен адамдарға рахмет айтқым келеді.